28 шілдесі күні криминалдық полиция қызметкерлері Қобда ауданында ірі қара малды ұрламақ болған топты ұстаған болатын. Ұстау барысында бұл топтың жаңа мүшелері полиция қызметкерлерінен қашып құтылмақ болған, алайда полицейлердің яғни табанды әрекетінің арқасында ол ойлар жүзеге аспай азаматтар ұсталған болатын. Автокөлікті тінту барысында бір малдың тұтас еті, пышақ, қайрақ, сондай ақ балта сияқты малды бөлшектеуге арналған заттар табылып, олар заттай дәлелдеме ретінде қылмыстық істің материалдарына тіркелген болатын.